Қазақстанның алдыңғы қатарлы оқу орындарының біріне айналған біздің университетімізге биыл 70 жыл толып отыр. Қазіргі таңда біз елбасымыздың білім саласына қойып отырған жаңа талаптарын жүзеге асырып келеміз. Алдымыздағы басты міндеттердің бірі білім беруді әлемдік стандарттарға сай келетін жаңа сапаға сәйкесендіру. Екіншіден, автономиялық және академиялық еркіндік алу. Үшіншіден, алдыңғы қатарлы ғылыми зерттеулеріміздің нәтижелерін ел экономикасына енгізу болып табылады. Бұл бағыттар бойынша жетістікке жету үшін университет білім, ғылым мен инновацияны тығыз ұштастыра білу керек. Осы жұмыстар арқылы одан ары дамып, жақын болашақта ғылыми зерттеу университетіне айналуға тиіспіз. Оған біздің барлық мүмкіншіліктеріміз бар. Біздің университеттің тарихы, ел тарихымен тығыз байланысты. Әрқашанда біздің университеттің ғалымдары мен ұстаздары технология және ғылымның дамуына өзіндік үлес қосып келген. Олар біздің университетіміздің тұрақты дамуының негізін салып, дәстүрлі мектептер қалыптастырды. Қазіргі таңда білім беру жүйесі елдің даму белгісін айқындайтын, әлемдік өркениетке жетудің негізгі бағыттарын көрсететін бір тұтас құрылым. Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің алдында тұрған басты міндеті өзіндік айтар ойы бар, жоғары сапалы, белсенді азамат тәрбиелеп, интеллектуалдылығы жоғары маман дайындау. Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті білім, гуманитарлық ғылым, құқық, өнер, әлеуметтік ғылымдар және бизнес, жаратылыстану ғылымдары, техникалық ғылымдар және технологиялар, ауыл шаруашылық ғылымдары, қызмет көрсету және ветеринария бағыттары бойынша мамандықтар дайындайтын, жоғары және жоғары оқу орнынан кейінгі білім беретін Қазақстан Республикасындағы ірі және көп салалы жоғары оқу орны болып табылады. Университеттің құрамында күндізгі бөлімде оқытатын 4 жоғары мектеп, 9 факультет, әскери кафедра, жоғары оқу орнынан кейінгі білім беру орталығы жұмыс атқарады. Бүгінгі таңда университетіміз Германия, Ұлыбритания, Франция, Бельгия, Индия, Испания, Венгрия, Жапония, Қытай, Оңтүстік Корея, Түркия, Польша, Ресей, Украина, Белоруссия, Өзбекстан, Қырғызстан секілді жақын және алыс шетелдердің 80-ге жуық жоғары оқу орындарымен, ұйымдармен және ғылыми зерттеу институттарымен әріптестік қарым-қатынас орнатқан. Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті студенттерінің постдипломдық білім алу мүмкіндігі бар. Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті Манчестердің орталық университетімен бірлесе отырып, Қазақстанның оңтүстігінде тоқыма кластерін ұйымдастыру аясында постдипломдық білім беру бағдарламасы түсірілген. Гамбургтың жоғары қолданбалы ғылымдар мектебі мен қоршаған ортаны қорғау және азық-түлік өнімдері технологиясының саласында постдипломдық бағдарламалары іске асыруға қол жеткізілді. Сондай-ақ мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамаларын жүзеге асыра отырып, аймақ үшін білім беру, бизнес, инженерия, ауыл шаруашылығы және тағы басқа салалар бойынша мамандарды дайындауда көп жылдық тәжірибесі бар Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті жұмыс берушілер терең логикалық ойлау мүмкіндігі бар. Озық идеяларды ұсынуға қабілетті. Жаңа буын өкілдері қолданысқа ие болатын техника және технологияларды ойлап шығаратын. Жаһандануға байланысты өзгеретін әлемдік нарықтың жағдайына бейімделген мамандарға деген қажеттілігін толық қанағаттандыруға тырысады. Оқыму сапалы білім мен болашақтың кепілі.